Енді мен құн, қазір енді құнның тарихын жазып жатырмын ғой. Құнның тарихын жазып жатырмын, сосын мен осы құн деген сөзді Қытай текстіне қарадым. Қытайдың ғалымдарынан осы жолы барғанда да көп дүние әкелдім. Қарап отырсам, біреуінде ана ішкі моңғолдар керемет жазыпты. 1800 пәленбайын жылы Қытайдың бір ғалымы бір сүйек сауыт жазу дейтін болады. Сүйек сауыт жазу. Сүйек жазу деген сөз, сауыт жазу деген сөз бақаның қауы ғой, теңіздегі бақаларының. Соның сауытына жазу жазады екен Қытайдар. Және сүйекке жазу жазады екен. Мына немене қағаз шықпай тұрған кезде. Қағаз шықпай тұрған кезде. Папирустан бұрын, анау папирустан бұрын. Сонда ол қай заман дегенде, біздің жыл санаудан бұрынғы 20-шы ғасыр арасында шыққан дүние. Сонда анықтағанда, сонда бүйтеді, мына батыстағы шүндер деп жазып, шүн. Бұл шүн деген сөздің мағынасы күн депті. Күн. Сонда мына біздің құн деп айғайлап, сүнну деп айғайлап, құнну деп айғайлап жүрген сөзім терминнің негізгі атауы күн екен. Ал енді бұны енді археология жағынан бұны аңды қарау керек. Жәйгі бір термин үшін біраз кітаптарды ақтардым, және көп дүниесін білемін. Мен 28 жыл экспедицияда болыппын, 30-дай жыл. 30-дай жыл болған экспедициямда жәйгі құн дәуірінің, біздің жаңағы бұндан бұрынғы дәуірдің ескерткіштері бар. Сонда сол ескерткіштердің басында күннің суреті тұрады. Бәрінде күннің суреті. Бәрінде күннің суреті. Күннің ең ескерткіштің басында жаңағы бұғы тастар деген білесіз ғой сіздер. Бұғы тастардың бәрінде күннің суреті. Енді мысалы жаңағы немеде шығады ғой? Текстер шығады. Енді бекерден мысалы енді басқадан бала тапқанда күйеуі өліп қалды. Солай ма? Артынан енді күйеусіз бала табады ғой. Енді сонда күйеусіз бала тапқаннан кейін енді ұлдары баланы сіз қайдан таптыңыз деген сұрақ қояды ғой. Бұл өте көп жерде айтылады. Сонда ана сәуле дейді, аспанның нұры менің мына жатырыма келіп кіріп кіндігімен. Сонда мен екі қабат болып қалдым дейді. Енді бұл аңыз ғой. Жоқ аңыз. Соның өзінде ана сәуле нұр. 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 Сондықтан бұл қалай деген жаңағы күнге байланысты. Бұл атаудың өзі. Мысалы осы үстіп мына бәрі жинақталып қазір келді. Сондықтан ғұндардың негізгі атауы күн.